әнші Зарина Омарованың инстаграмдағы парақшасы жарқын, түрлі контентке толы. Оның 500-ден астам жазылушысы бар. Олар әншінің образдары мен өміріндегі оқиғаларын мұқият қарап отырады. Біз қараумен шектелмейміз. Біз бірден өзінен сұраймыз. Зарина, сәлеметсіз бе? Сәлем, Джо. Сіз жұлдызсыз. Сізді бәрі таныды. Сіз әлеуметтік желіде шынайсыз ба? Әлде посттар мен стористерге сахнаға дайындалғандай әзірленесіз бе? Әрине, имидж деген ол ең маңызды мен үшін. Өйткені енді сен халықтың арасында жүргеннен кейін сен өзіңе және имиджіңе дұрыс қарауың керек. Стиліңе деген сияқты, келбетіңе жалпы. Мен өзімді әлеуметтік желіде қандаймын, өмірде де сондаймын деп санаймын, өйткені ол дұрыс деп есептеймін. Қазір барлығы шынайлы, сол себепті халықты алдау мүмкін емес. Сол себепті ең маңыздысы шынайлы болу деп есептеймін. Әлеуметтік желіні қалай жүргізу керек? Әлеуметтік желіде ең маңыздысы ол мамандарға жүгіну керек деп есептеймін, өйткені мамандар ол істі жақсы біледі. Және де өзің оқып алсаң да болады, сол жұмысың соған не болса, тәуелді болса, әлеуметтік желіде сен мамандарға жүгінуің керек деп есептеймін. Ал енді әншілерге келетін болсақ, әншілер сақ болып, дұрыс жағынан жүріп, шынайлы болу керек. Сол өте маңызды. Қай бейнеңіз ең көп лайк жинады? Менің әлеуметтік желіде өте көп лайк жинаған видео, фото ол жанұяммен және жеке өмірім. Мен оны неге екенін түсінемін, өйткені енді біздің жеке өміріміз халыққа қызық болғандықтан шығар деп есептеймін. Енді жанұялық және де өзіңнің жеке өмірің өте жиі. Жаңағы лайк басып, көп просмотр болатын сол. Сіз әншісіз. Әлеуметтік желілерде танымал бола түсу үшін талантыңызды пайдаланасыз ба? Әрине, мен әнші болғаннан кейін, мен әлеуметтік желіде өте көп және де нақты әндерімді салам, суреттерімді салам және де жалпы өмірімді кішкене салам, бірақ жеке өмірімді қатты салуға тырыспаймын. Әрине, ол маған жұмысымда өте жақсы көмектеседі, сол себепті қолданам әлеуметтік желіні өзімнің жұмысыма қолданам. Үлкен сахнада жылдар бойы жинаған абыройды бір сәтте әлеуметтік желіде жинауға болатынына ренжімейсіз бе? Жоқ, мен ойлаймын, әр адамның өзінің таланты бар, өзінің белесі бар, әр адамның өзінің уақытысы бар. Сол себепті кейбіреулер тез жарып жатады, тез танымал болып жатады, кейбіреулері жылдан жылға келіп танымал болып кетеді. Оның бәрін әрине уақыт көрсетеді, бірақ маған еш кедергі емес, жақсы болып шығып кетіп жатса, ол қуантады тек қана.